Астана халықаралық қаржы орталығындағы крипто биржалар екінші деңгейлі банктермен жұмыс істей бастайды. Бұл дегеніміз қазақстандықтарда биткоинға инвестиция құйып, оны сатып табыстап алады. Блокчейн және дата орталық индустриясы қауымдастығының өкілдері қанатқақты жобаның басталғанын хабарлады. Тақырыпты экономика жаңалықтарының шолушысы Мерей Мұратқанқызы тарқатады. Армысыздар! Елімізде криптовалютаның айналымына тыйым салынған, бірақ қазақстандықтар сандық ақшаны пайдаға жаратуға мүмкіндік алмақ. Астана халықаралық қаржы орталығы жанындағы криптобиржа еліміздегі банктермен келісім жасап жатыр. Басты шарт инвестор аталған биржада тіркеуде болу керек. Кейін оның крипто ақшасын кәдімгі ақшаға аударып алуға мүмкіндігі бар. Қанатқақты жоба криптовалютаның кемшілігі мен артықшылығын анық білуге мүмкіндік бермек. Айналымнан кейін оның енуі не активтерді жеңілдету жайлы пысықталатын болады. Қазірдің өзінде сандық активтерді сатып, табыс көріп жүрген отандастарымыз баршылық. Әлемде күн сайын миллиондаған долларға келісім жасалады. Оның 6-8% қазақстандықтарға тиесілі. Нұрсұлтандағы блокчейн және дата орталық индустриясы қауымдастығының аға үлестірушісі Сергей Путраның айтуынша, үкіметтің криптовалютаға қабақ жүгітуіне себеп көп. Оның бірі алаяқтық көбейген. Енді оларға сеніп, опық жегендер де аз емес. Өкінші қарай, мемлекет ондайларға көмектесе алмайды. Глобальная предпосылка это то, что әлем халқы криптовалютаның түр-түрін қолданып жүр. Күнделікті миллиардтаған доллар айналымда жүреді. Қазақстанға оның 1% түсіп жатса, не сайып? Бұл инвестиция, салық, жаңа жұмыс орындары, жалақы. Бірақ әзірге еліміз бұл индустрияға жақындай қойған жоқ. Бірақ үкімет ойлана бастағандай. Өйткені әлем игілігін көріп отырған жүйеден біздің қашуымыз қисынсыз. Ал биткоин құны 34 000 доллардан асты. Осылайша 12 шілдеден бергі ең үлкен көрсеткішке жетті. Остан 5 күн бұрын ғана криптовалюта 29 000 доллардан сәл асқан болатын. Оған әлемдегі жайлы жаңалықтар әсер етті. Бұған дейін Илон Маск қорында крипто ақшасы бар екенін мәлімдеген еді. Сондай-ақ SpaceX компаниясының биткоин алатынын айтқан болатын. Tesla-ның осы валютаны төлем құралы ретінде қабылдай бастауы да аталмыш биржаға оң өзгерістер алып келді. Ал Twitter басшысы Джек Дорси биткоинді интернеттің ұлттық валютасы болуға лайық санайды. Оның көмегімен әлемнің кез келген жерінен сауда және қызмет алмасу мүмкіндігі зор дейді. Қазір биткоинның капиталы 636 миллиард доллар. Жалпы криптовалюта нарығындағы капитал 1,143 триллион долларға жеткен. Қытай билігі майнингке түбегейлі тыйым салмақ. Ел аумағында электр қуатын криптовалюта өндірісіне сарп етпеу қатаң талап етіледі. Соңғы жылдары биткоин майнинг индустриясындағы аспан асты елінің үлесі түсіп кетті. Мысалы, 2019 жылы 75% болса, биыл 46%-ке жеткен. Қытай банкінің цифрлық юанды қолданысқа енгізуі осындай шешімге түрткі болған. Қазір жергілікті майнерлер ақш, Канада, Еуропа, Ресей және біздің елді жағалап кетті. Бірақ мамандар қытайлық майнер лердің үдере көшетінде қауқары жоқ дейді. Себебі олардың көбі өз қызметін жасырын жүзеге асырып келген. Демек, жабдықтарды тасымалдау оңай шаруа емес. Қазір біздің елде 300-ге тарта Қытай майнері жұмыс істеп жатыр. Павлодар мұнай химия зауытында басталуы тиіс жоспарлы алдын ала жөндеу жұмысы қыркүйекке дейін шегерілді. Энергетика министрлігінің дерегенше бұған күзгі дала жұмыстарын жүргізу кезінде ауыл шаруашылығы өндірушілерін тығырыққа тіремеу үшін қор жинау қажеттілігі себеп. Демек, бензиннің құны қымбаттайды. Мұнай саласы жөніндегі сарапшы Олжас Байделденов жалпы нарықтағы өзгеріске дайын болуымыз керек дейді. Өйткені Еуразиялық экономикалық одақ пен дүниежүзілік сауда ұйымы бағаны теңестіруді талап етіп отыр. Бір жылда біздегі өнім 14%-ке қымбаттаған. Дегенмен өзге мұнайлы елдерге қарағанда бұл тым арзан. Сарапшы Қазақстандағы баға өзіндік құнынан да төмен екенін айтады. Салыстырсақ, АЕ-95 бензинінің нарықтағы құны 205 теңге шамасында, Ресейдегі баға 288 теңге. Сауд Аравиясында 270 теңге болса, Ақшта 397 теңгеге сатылады. Олжас Байделденов қазақстандық мұнайдың ерекшелігі көп дейді. Оны өндеуден өндірудің өзі қиындығы бар. Ал Қазақстан наурыз айында биржалық механизмге көшті. Қазір мемлекет бағаны бақылауда ұстап отыр. Бірақ бұл ұзаққа бармайтын үрдіс. Келесі жылдың соңында сұйытылған газ құнында биржа реттейтін болады. Сондықтан сарапшы үнемді көліктерге көшуге кеңес береді.
Құрметті көрермен, ертен бюджеттік салық және өзге де төлемдерді өтеудің соңғы күн екенін естеріңізге саламын. Менің айтарым осы, экономикамыз қуатты, күндеріңіз шуақты болсын.